Сәлеметсіздер ме, әріптестер? Мен Алматы облысы Іле ауданы Қоянқос ауылы нөмірі 1 орта мектептің бастауыш сынып мұғалімі Абдуғаппар Құрманай Баймаханқызы. Мен сіздерге 2 сыныптағы әдебиеттік оқудан тәуелсіздік күні атты тақырыбындағы өлеңмен таныстырамын. Сабақ мақсатым мәтін бойынша сұрақтар қояды, сұрақтарға жауап береді, ақпарат көздерінен қажетті ақпаратты тауып, үлгі кестеге салуды үйренеді. Сабақ басында жағымды ахуал туғызу мақсатында желпуіш әдісімен амандасып, ондағы әріптерден сөз құрап, өз тобын анықтау тапсырылды. Көңілді қалпақ ойыны арқылы өткен сабақ ана тілін білмесең атты өлеңдер бойынша сұрақтар қояды. Әуен ойнап тұрғанда қалпақты бір-біріне кигізеді. Әуен тоқтағанда қалпақ кімнің басында тұрса, сол оқушы сұраққа жауап береді. Барлық білім алушы бірдей қамтылып, өткен сабақ қорытындылайды. Сабақтың тақырыбын ашу үшін балаларға бейне жазба көрсетіледі. Тәуелсіздік, ақ найзаның ұшымен, ақ білектің күшімен, келгендігін жас ұрпақ ойлайтұғын күндігін. Тәуелсіздік, атамыздың арманы, бабамыздың ардағы, тәуелсіздік таңдарын тойлайтұғын күндігін. Мақтанатын күн бүгін, шаттанатын күн бүгін, ата-баба алдында ақталатын күн бүгін. Мақтанатын күн бүгін, шаттанатын күн бүгін, мәңгі бақи жүректе сақталатын күн бүгін. Тәуелсіздік, ұландары ер жүрек, көк байрағы желбіреп, барша халқы ел жүреп, қуанатын күн бүгін. Мақтанатын күн бүгін, шаттанатын күн бүгін, қуанышты қойныңнан ақтаратын күн бүгін. Мақтанатын күн бүгін, шаттанатын күн бүгін, қуанышты қойныңнан ақтаратын күн бүгін. Сөзім бар, жақсыны көрер көзің бар, тәуелсіз елдің жемісін тойлайтын міне кезің бар. Мақтанатын күн бүгін, шаттанатын күн бүгін, ата-баба алдында ақталатын күн бүгін. Мақтанатын күн бүгін, шаттанатын күн бүгін, мәңгі бақи жүректе сақталатын күн бүгін. Мәңгі бақи жүректе сақталатын күн бүгін. Білім алушылар бейне жазбаны қарап, оның не туралы екенін айтады. Тақырыпты сөз жұмбақ арқылы анықтайды. Флипбук әдісі бойынша
мәтіннің мазмұны арқылы сұрақтар құрастырылып, топтар өзара жауап береді, әр топ ақпарат көздерінен тәуелсіздік туралы қажетті мәліметті тауып, флипбуктегі кесте немесе сызбаға жазады. Туды суреттейді, тәуелсіздік туралы ой қозғады, Астана туралы өлең жазады. Білім алушыларды сергітіп алу үшін нейрожаттығуын жасаттым. Барлық назарын ортадағы қара сызыққа аударып, екі қолмен қатар бастырып шығуды тапсырдым. Нейрожаттығуды орындайды, әрбір орындаған жұмыстарды ортадағы арнайы тақтаға жинайды. Жазылым тапсырмасы жылжымалы мәтін әдісімен іске асты. Тәуелсіздік атты мәтіннің бөліктерін көрсеттім. Ол бөліктерді оқып, мазмұны бойынша жылжыта отырып, дәптерге қажетті мәліметті көшіріп жазуды тапсырдым. Осы жерде ерекше білімді қажет ететін білім алушыларға дайын мәліметті көшіріп жазуды тапсырдым. Сабақ соңында бір қосу, бір азайту әдісі арқылы сабақ барысында сәтті шыққан бір кезеңді, сәтсіз шыққан бір кезеңді айтуды тапсырдым. Білім алушының ең құнды болған әрбірінің пікірлері тыңдалды. Бүгінгі сабақта мәтін бойынша сұрақтар қойдым, сұрақтарға жауап бердім. Ақпарат көздерінен қажетті ақпаратты тауып, үлгі кестеге салуды үйрендім. Шығарманың өздігінен шығатын құндылықтарды басты назарда болды.